Белгілі бір мүдделер аясында мемлекеттерді біріктіретін түрлі халықаралық құрылымдардың пайда болуы уақыт талабы. Мұндай бірлестіктер аймақтық негізде, сонымен қатар одан әлдеқайда ауқымды платформада құрылады. БРИКС Бразилия, Ресей, Үндістан, Қытай және Оңтүстік Африка Республикасы сынды беделді мемлекеттердің өзара әрекеттестігінің форматы. Бұл 5 ел жаңа мыңжылдықтың басында қарқынды экономикалық өсім көрсетті. Олардың үлесінде жер шары тұрғындарының 42%, әлемнің жалпы ішкі өнімнің 24%, сонымен қатар әлемдік сауда-саттықтың 17% бар. Ресей минералды шикізаттық базаға ие, Оңтүстік Африка Республикасы да табиғи қорларға бай ел. Қытайдың қуатты өндірістік кешені, ал Бразилияның дамыған агроөнеркәсіптік кешені бар. Үндістан қымбат емес, интеллектуалды және еңбек ресурстарымен танымал. БРИКС мүшелері қарыштап дамып отырған ірі мемлекеттер саналады. Бұл елдерде әлем экономикасы үшін аса маңызды болып отырған ресурстардың ауқымды бөлігі кездеседі. Соңғы уақытта БРИКС тобы жалпы әлемдік қаржы экономикалық жүйеге, оның ішінде әлемдік сауда-саттыққа белсенді ықпал етуде. Ал БРИКСтің халықаралық экономикалық ықпалының өсімі ең алдымен қатысушы елдердің қаржылық экономикалық тұрақтығына негізделген. Прежде всего, уровнем финансово-экономической стабильности стран-участниц. BRICS is a membership of 5 countries, and they first came together to see how they could cooperate on the economic front in terms of strengthening economic cooperation. Originally, as you know, when they first met in 2009 in Russia and Yekaterinburg, that was the idea, to see how the 4 countries could cooperate to enhance trade, investment, cooperation. But since then, the agenda of BRICS has grown for various reasons. Subsequently, you had South Africa. BRICS 5 елден құралған және олар экономикалық ынтымақтастық қандай деңгейде болатынын білу үшін келген. Жылдың басында олар Екатеринбургте 2009 жылы саммитте бас қосты. Сауда-саттық, қарым-қатынастар, инвестициялар жөніндегі және тағы сол сияқты салалардағы байланыстарды қалай дамыта алатындығын бақылауды мақсат тұтты. Бірақ уақыт өте келе жағдай өзгерді. Оның әртүрлі себептері болды. Одан кейін Оңтүстік Африка Республикасы ұйымға кірді. Аталмыш ұйым дамушы елдер үшін баламалы дауысқа айналды. Мультинационалды қарым-қатынастардың сипаттамасын жаһандық деңгейде өзгерту үшін дамушы елдердің экономика, саясатта өз мүдделерін қорғауына біріккен ұлттар ұйымы, бүкіл әлемдік сауда ұйымы, халықаралық валюта қоры, бүкіл әлемдік банк сынды үлес қосатын күшке айналды. Бұл ұйымдардың барлығында белгілі бір елдерге басымдық берілген. Келесі жылы біріккен ұлттар ұйымына 70 жыл толады. Ал соңғы 70 жыл ішінде әлем өзгерді. Бұл тек экономикалық емес, сонымен қатар технологиялық өзгерістер. Қытай бұдан 70 жыл бұрын қуатты ел саналмаған. Ал қазіргі таңда ол көптеген дамушы елдер сынды әлемдегі мықты экономикалардың біріне айналу табалдырығында тұр деуге болады. Бұл елдердің көпшілігі колониалдық болатын. Тең құқықты әлемді қорғау, яғни бүкіл адамзаттың тағдырын шешетін белгілі бір елдер емес, жаһандық диалогтың әрбір мүшесі өз пікірін білдіре алатын әлем БРИКС жұмыстарының негізіне айналды. You don't see this being reflected in the international global governance architecture. And therefore this has become one of the major focus areas of BRICS. How can we jointly speak together in articulating the need for change and creating a more equitable world, not a world dominated by 1 or 2 countries, but a world in which all of the countries have an equal say in determining what is in the best interest of the global economy in terms of the multilateral system, the economic system, and the financial system. Профессор Анил Суклалдың айтуынша, БРИКС дамушы елдер бірлестігі жаһандық құрылымға ұйымдасқан қызығушылықтар клубы деңгейінен шықты. Оның дәлелі ретінде 2014 жылы Бразилияда өткен БРИКС саммитінің қорытындыларын атап өткен жөн. Бүгіннің өзінде БРИКС аясында қатысушы елдер жаңа даму банкін құру және БРИКС елдері шартты валюталық резервін жасауда. Бұл тақырып бірнеше жылдардан бері талқыланып келеді. Банк және резервтік қор 5 елдің макроэкономикалық саясатын үйлестіруге негіз болады. Олардың сомалық қоры $200 миллиард құрайды. If you look at what is happening in the areas of cooperation, there are a number of working groups at ministerial level, at least 12 or 13 working groups in the education sector, in national security, anti-corruption, in
control of drugs, in education, in health, in state-owned entities. We have working groups at ministerial level and at experts level to see how we can share experience, how we can cooperate in all of these sectors. Егер ынтымақтастық жөніндегі қазіргі жобалармен танысатын болсаңыз, денсаулық сақтау, білім беру, наркотрафик, жемқорлықпен күрес бойынша көптеген жұмыс топтары құрылған. Біз бұл топтарда тәжірибе алмасып, бір-бірімізге көмектесеміз. Барлық дамушы елдердегідей көптеген өзекті мәселелер бар. Сондықтан БРИКС елдері үшін даму банкі құрылуда. Оның негізгі қызметтерінің бірі инфрақұрылым жасауға қолдау көрсету. Мысалы, Африка әлемдегі ең қарқынды дамып отырған аймақтардың бірі. Бірақ мұнда да инфрақұрылым мен адам капиталының жетіспеуі сынды өзекті мәселелер кездеседі. Оны шешу керек. Адамдарды технологияларға үйретуіміз керек. Осы орайда бізге жұмыс топтары жәрдем береді. Africa, if you look at sub-Saharan Africa, we have been growing at an average of 5 to 6% for the past decade, amongst the fastest growth. But the greatest impediment to Africa's growth is lack of infrastructure and lack of human resources. We need to train our people, we need to capacitate our people, we need to build skills. And this is an area where BRICS is working together, where countries have certain skills, where we can share that, where we can have technology transfer, our industrialization process, all of this is where we are sharing experience and working together. Соңғы жылдар ішінде БРИКС елдері үлкен жолдан бірге өтті. Профессор Анил Суклалдың айтуынша, БРИКСтің артықшылығы бұл формальды емес құрылым. Оның мүшелері бірге қызмет етуге және бірлескен амал тәсілдер жасауға әр уақытта дайын. Профессор Анил Суклал қазіргі таңда әлемдік экономикаға ықпалдаспасаң, даму қиынға соғатынына сенімді. Бұл үдеріспен қатар әлемде елдердің аймақтық деңгейде өзара әрекеттесуі және жақындасуы орын алып, аймақтық интеграциялық ірі құрылымдар пайда болуда. Бүгінгі қалыптасқан жағдайда кез келген елдің міндеті сыртқы сауда байланыстарды дамыту, елде қолайлы инвестициялық климат жасау арқылы әлемдік экономикада өз орнын табу және рөлін анықтау дейді профессор Анил Суклал. Common purpose in terms of the interdependent world we live in today, the era of globalization, the era of ICT, makes it important that we collaborate and cooperate with each other, that we develop common markets. But unfortunately, because of what's happened in the WTO, with the Doha development round, that for something like 12... Біз өзара тәуелдіміз. Біріккен сауда ұйымы қазіргі әлемнің талаптарына сәйкес келетін қызметтерді орындай алмайды. Сондықтан елдер интеграция үшін басқа мүмкіндіктерді қарастыруы қажет. Еуразиялық экономикалық одақ осындай жолдарды іздеп, бірлескен күш арқылы өз елдерінің экономикасын нығайтып, ортақ нарық жасауды көздеп отырғандығы белгілі. Келесі жылы БРИКС саммиті Ресейде өтеді. Ресейлік әріптестеріміздің айтуынша, олар Еуразиялық экономикалық одақ бойынша серіктестерін БРИКСпен диалог құру үшін шақырады. Russia will host the 7th BRICS summit in July next year, and Russia has informed us that they will invite the Eurasian Economic Union to the summit for a dialogue with the BRICS partners. So I think already you can see that there's scope for synergy. Well, I think what Russia is proposing in terms of having a dialogue with the SCO and the Eurasian Economic Community members next year, of which Kazakhstan is members of both. Өзінің аймақтық серіктестерімен ТМД және Еуразиялық экономикалық одақпен диалогты келесі жылғы саммитте Ресей ұйымдастыратын болады. Дәл сол сияқты өткен жылы біз Оңтүстік Африка Республикасында өткен саммитте Африка елдері және БРИКС көшбасшыларымен диалог алаңын жасадық. Менің ойымша Ресейде өтетін келесі саммиттен кейін нақты жобалар жасауға мүмкіндік туады. To see how Kazakhstan can also cooperate with the BRICS countries will arise coming out of the summit next year. Объединение развивающихся экономик Бразилии, России, Индии, Китая и Южноафриканской Республики Бразилия, Ресей, Үндістан, Қытай және Оңтүстік Африка Республикалары дамушы экономикаларының бірігуі жаһандық әлемдегі ұстанымдарын нығайтуға жол ашуда. БРИКСке мүшелік тұрақты экономикалық өсім көрсетіп отырған басқа елдер ішінде басымдыққа ие. Одақтың тұрақты экономикалық өсімі мен жоғарғы көрсеткіштері соңғы уақытта сарапшылардың арасында ең көп қозғалатын тақырыпқа айналды. Осы орайда 6-шы БРИКС саммитінің қорытындылары талқыланған Астанадағы кездесудің де маңызы зор.
Бүгінгі күні БРИКС көп полярлық әлемдегі маңызды бірлестік. Ол дамушы елдер және халықаралық аймақтық ұйымдармен өзара әрекеттестікке ашық. Қазақстан БРИКС елдерімен екі жақтыда, көп жақтыда форматтағы жан-жақты қарым-қатынасты белсенді түрде дамытып келеді. Қазақстан экономикасы тұрақты өсімді көрсетіп отыр дейді профессор Анил Суклал. Бұл елді болжамдалатын инвестициялық саясат сипаттайды. Қазақстан шикізатқа бай ел, тұрғындардың өмір сүру сапасы артуда, жұмыссыздық төмендеуде. Мемлекетте жүргізіліп отырған экономикалық саясат көптеген көрсеткіштер бойынша елдер рейтингісінде жыл санап жоғары орынға ие болуға мүмкіндік беруде. БРИКС елдері арасында Қазақстан аса танымал. Блок елдерімен орнықты саяси байланыстары бар дейді профессор Анил Суклал. Уровень взаимодействия Казахстана со всеми участниками БРИКС довольно велик. Look, Kazakhstan is a very important member of the global community. In your region here in Central Asia, you are the largest economy, the most vibrant, stable country. So you are a stabilizing influence in this part of the world where you have numerous challenges at the present time. The tensions that you have in your region, Kazakhstan has been a voice of reason, and I think you need that at the present time, given the tensions that you have in this part of the world. So I think Kazakhstan has an important role to play in terms of mediating and ensuring that the only way forward... Қазақстан экономикасы БРИКС елдері экономикасымен тығыз байланысты. Ресей мен Қытай шекарасының 65%-ын бөліп тұрған республиканың ірі сауда серіктестері. Жалпы алғанда БРИКС елдерінің барлық мүшелерімен Қазақстанның өзара әрекеттестік деңгейі жоғары екені сөзсіз. Қазақстан орталық Азиядағы қарқынды дамып отырған және ең үлкен ел ретінде маңызды рөлге ие. Елдегі тұрақтылық та бұл аймаққа көмектеседі. Сіздерде қобалжуға себеп болатын өзекті мәселелер бар. Елдер арасында шиеленісті қарым-қатынастар орын алуда. Қазақстан бейбітшілікке үндеушіл. Соңғы оқиғаларды ескерсек, оның мән мағынасы зор. Қазақстан керемет медиатор. Және Қазақстан бірнеше рет Ресей мен Украинаны келіссөздер үстеліне отырып, мәселелерді әскери әрекеттерсіз шешуге шақырды. Біз жақсы қарым-қатынастар орнатқанбыз. Бұл Оңтүстік Африка Республикасының аймақтағы жалғыз елшілігі. Біз елшілікті дәл осы жерден ашуды жөн санадық. Біз ұқсас елдерміз. Сіздерде 2050 бағдарламасы болса, Оңтүстік Африка Республикасында 2030 бағдарламасы бар. Сіздер экспо өткізесіздер. Бұл жаһандық қоғамның сіздердің елдеріңізге деген сенімін білдіреді. Қазақстан Шанхай ұйымының маңызды серіктесі. Сонымен қатар жуырда ғана Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы саммиті осында өтті. Қазақстан мықты мемлекетке айналып, оның аймақтағы ғана емес, әлемдік кеңістіктегі ықпалы күн сайын артып келеді. Rightly so, it has an important role in terms of ensuring peace and security in this part of the world. But as you know, peace and security, not just in this part of the world, but whatever happens here impacts on the entire global community. And as you have also mentioned, the Eurasian Economic Community, very important member. You play an important role within the multilateral institutions. We collaborate on a number of areas. So yeah, there's lots that's going on. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ нарығына инвесторлардың кіруі үшін тиімді алаң дейді профессор Анил Суклал. Аймақтағы инвестициялық көшбасшы мәртебесін нығайту үшін елде инвесторларға арналған ынталандыру және жеңілдіктер пакеті қабылданды. Оған қоса мемлекет бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіріп отыр. Бұл Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын арттыра түсуге үлес қосатыны анық. To be invited to serve in my government. I was an academic, but when we became a democracy, those that were supporters of the ruling party, the ANC, I'm a member of that, we were asked to come and assist. So I gave up academia to come and work in government, to help build our government. Мемлекет мені жұмысқа шақырғанына аса қуаныштымын. Халықаралық деңгейде біздің қарым-қатынастарымыздың нығаю жолында қызмет етемін. Мен Қазақстанда біздің елшіліктің ашылу үшін маңызды рөл атқардым. Өйткені талдау жасаумен бізге қандай ел қажет екенін түсінуге мен жауап дедім. Бүгінгі күні біз өте дұрыс таңдау жасадық деп толық сеніммен айта аламын. Қазақстан соңғы жылдар ішінде көптеген жетістіктерге жетті. And I was tasked to do the groundwork, to determine which would be the right country where we should open up an embassy, because of budgetary constraints, we could only open one embassy in this part of the world. And when I went back to discuss with my minister, we were very certain that the right place to open the embassy would be Kazakhstan. And we did that almost 10 years ago. We took that decision, and it was a correct decision.